Қазақстанда пневмония ауруына шалдыққандар көбейіп барады. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметіне сай, биыл алғашқы жарты жылдықта 50 мыңға жуық науқас тіркелген. Бұл былтырғы дәл осы кезеңмен салыстырғанда 19%-ға көп. Ведомство өкілдері коронавирустың мутациясына қатысты әлемде омикрон GN1 штамының айналымы басым екенін айтып отыр. Дегенмен бұл штам халықтың денсаулығына жоғары қауіп төндірмейді делінген хабарламада.